Сарағашта орын алған зомбылық күтіктіге қатысты сот үкімі қандай болмақ кастрация кімдерге жасалады елде және әлемде педофилдерді қалай жазалай. осы жайлы толық тарқататын ер ерболұлы біздің арнаға тіркеліп лайк басып видеоны бөлісіңіз түркістан облысы сарағашаулы ауылы жібек жолы ауылында түршігерлік оқиға орын алды он үшінші шілдеде аулада ойнап жүріп жоғалып кеткен қаршадай ерке еркежанды бүкіл ауыл іздебеді. алайда балақай аман табылмады мәйті сотты сотталып шыққан 48 жастағы көршінің шатырынан табылды бас прокурор мәліметінше көдікті бұрын адам өлтірген үшін 2006 жылы он жылға сотталып алып, мың жылы жазасын өтеп шыққан сондай ақ 2023 жылы ішімдік ішіп отырып ауылдасымен жанжалдасқан соң оны балтамен ұрғаны белгілі болды жәбірленушімен татуласқанын бұрын соттылығының жойылған ескере отырып оған пробациялық бақылау белгілеумен үш жыл бас бостандығынан шектеу тағайындалған енді міне сол кісінің қолынан қаза тапқан 5 жасар қыз 9 сағатқа созылған өздестірі жұмыстарынан кей мәйітті ауыл тұрғындарының бірі тапқан 5 жасар қыздың сау тамтығы қалмаған жансыз бейнесі күдік тудырған көрші үйінің шатырында жатқан үстінде киімі болмаған еркежан нұрмаханның мойыны білегі кесіліп жеті жеріне пышақ сұғылған дейді куәгерлер біздің массагет тілшісі оқиға орнына барып сол жердегі тұрғынмен тілдескенде ол бес жасар қызды асқан жауыздықпен өлтіргенін тіпті басына пакет кигізіп тоғыз не он жерінен пышақ сұққанын айғайламасын деп бетіне шапалақпен ұрғанын денесін тапқанда үсті басының бәрі көк ала екенін жеткізді ойына келген істеп болған соң өлтіріп денесін қораның төбесіне лақтырып тастағанын айтты педофилдер елде қалай жазыланады. ішкі істер министрлігі қылмыстық атқару жүйесінің комитетінің мәліметінше кейінгі жылдары балларға қатысты сексуалдық сипаттағы қылмыстар үшін жауапкершілік күшейтілген педофилия секілді қылмыстардың түрлері ауыр қылмыстар санатына ауыстырылды яғни тараптардың татуласу мүмкіндігі алынып тасталды сонымен қатар педофилдер енді ең жоғары қауіпсіздік мекемелерінде кешірім және мерзімінен бұру босату құқығынсыз ұсталады педофилдерге қолданылатын ауыр жаза 17 жылға бас бостандығынан айыру сондай ақ кастрация жасау ол дәргерлермен кеңесе отырып сараптама тағайындау арқылы жүзеге асырылады бұл жазаның түріне жатпайды мәжбірлеу шараларына жатады Дәргерлер күдіктіге сараптама тапсыртып денсаулығына зиян болмаса қылмыс бірнеше рет жасалған жағдайда химиялық кастрация жүргізіледі денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше былтыр 31 адамға химиялық кастрация жасалған ал биыл 5 ай ішінде 30 адамға химиялық кастрация жүргізілді айта кетейік ішкі істер министрлігің мәліметінше биыл 4 айда пробация қызметінің есебінде кәмелетке толмағандарға зорлық жасау дерегі бойынша 352 сотталған адам тұр әлемде педофилдерді қалай жазалай. ресейде педофилдерге 4 жылдан 20 жылға дейін жаза қарастырылған екінші рет жасайтын болса өмір бойы бас бостандығынан айыру және кастрация қолданылады еуропа елдерінде америкада жаза жеңіл польшада 15 жылдан 20 жылға дейін германияда 6 айдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған асқан жауыздықпен өлтірілген 5 жасар қыздың ісі не болма? жоғарғы сот қызметтік тексеріс жүргізді жоғары сот тарапынан үстіміздегі жылдың мамыр айында кәмелетке толмаған қызды өлтірген күдіктіге қатысты заңсыз үкім шығару фактісі бойынша қызметтік тексеріс жүргізілді нәтижесінде түркістан облысы сарыағаш аудандық сотының төрағасы қызметінен босату туралы мәселе қозғалды сондай ақ күдікті екі айға қамауға алынды оған қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің тоқсан тоғызыншы бабы адам өлтіру бойынша іс тіркелді сараптама тағайындалып сот алды тергеу жүргізіліп жатыр егер күдіктінің жазасы толық дәлелденсе онда ол 20 жылға немесе өмір бойы бас бостандығынан айырылуы мүмкін елдегі өзекті тексерілген шынайы ақпарат біздің массагет сайтынан оқи аласыз арнаға тіркеліп лайк басып видеоны бөлісуді ұмытпаңыз